Армысыздар, құрметті көрермен. Бүгін сіздер қуантарлық жайтта қатысып отырсыздар. Халық Лайф компаниясының қазақ тілінде шығып отырған алғашқы подкастының куәгерлеріміз. Бүгінгі біздің подкастымыз Халық Лайф компаниясының әр балаға, әр жанұяға, әр қазақстандық отбасыға арналған жаңа балам атты бағдарламасының тұсаукесеріне қатысып отырмыз. Бүгінгі біздің подкасттың қонақтарымен сіздерді таныстыра кетейін. Халық Лайф компаниясының Астана қаласы бойынша филиалының директоры Божеева Жұлдыз Сұңғатқызы. Бүгінгі подкастымыздың екінші қонағы Амиров Манас Сабырғалиұлы, екінші қалалық аурухананың травматолог ортопед дәрігері. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Тағы да аса қадірменді қонағымыз Бақытжан Исмаилов, бодибилдингтен Қазақстан және Азияның 3 дүркін чемпионы, спорт шебері. Қош келдіңіз. Саламатсыздар. Біздің балаларымыз күнделікті өмірде әлемді, дүниені танып жатады. Дүниені тану әрқашан қауіпсіз емес. Сондықтан да біздің балаларымыз кейде дене жарақаттарын алып жатады, ми шайқалып жатады. Балаларымызды шырылдатып дәрігерге апарып жатамыз. Осындай жағдайға ұшырамас үшін, балаларымыздың денсаулығына немқұрайлы қарамас үшін біз әр ата-ананың бала денсаулығына деген көңілін жоғарылатса деген ниет білдіргіміз келеді. Бүгінгі біздің қонағымыз Манас Сабырғалиұлына қоятын бір-екі сұрағым бар еді. Манас, сіздің тәжірибеңізде балалардың қандай жарақаттануы көптен кездесіп жатады? Бізге екінші балалар ауруханасына күнделікті тәулігіне 100-дің үстінде бала қаралып жатады, әртүрлі жарақат түрлерімен. Егер бастың жарақаттарын қоссақ, ол 150-ге дейін де жетуі мүмкін саны. Күнне? Күнделікті, бір тәулікте. Жарақаттың түрлері жыл мезгілдеріне тәуелді негізі. Қыстың күні көбінесе даладағы жарақаттар болады. Яғни тайып құлағандар, сырғанақта құлағандар, шаңғыдан құлағандар, олар көбінесе тобықтың сынуымен, білек сүйектерінің сынуымен қаралып жатады. Немесе сырғанап құлап, басын ұрып алған балалар көп болады қыстың күндері. Күз бен көктем кезінде ауа райының қолайсыздығына байланысты балалар көп жағдайда үйде отырады. Ол кезде тұрмыстық жарақат көп болады. Яғни өзіңіз айтпақшы, балалар өте белсенді, үйге қамалып отырғанын ұнатпайды, үйдің ішінде жүгіреді, секіреді, диваннан құлайды. Қазір 2 бөлімді төсектер көп, содан құлайды. Және де мектептік жарақаттар кездесіп жатады. Яғни дене шынықтыру сабағында табалдырықтан құлап, кішкентай балалар мектепте жүгіреді деген сияқты. Ал жаздың күні негізінен даладағы жарақаттар көп орын алады. Яғни жазда күн жылы, әсіресе кешкі салқынмен балалар ойын алаңдарына шығады, немесе ойын-сауық орталықтарына барып құлайды. Және жаздың кездің ерекшелігі жол көлік оқиғалары көп болады. Оның ішінде қазіргі кезде көп орын алып жатқаны ол жасөспірім балалар мопед айдайды, самокаттармен жүреді, олар көлікпен соғылып жатады, құлап жатады. Көп жағдайда олар ауыр жарақаттармен түседі, қосарланған жарақаттармен түседі. Манас мырза, мемлекеттік ауруханада ем алу, немесе жекеменшік мемлекеттік ауруханада ем алу айырмашылығы бар ма балалар үшін? Қараңыз, енді жедел жарақат алған кезде негізі науқастардың көпшілігі травмпункт дейді, жарақат пункттарына қаралады. Бізде балаларға 2 жарақат пункті жұмыс істейді қалада. Ол екінші балалар ауруханасында, орталықта бірінші балалар ауруханасында. Жекеменшік жарақат пункттары негізі жоқ, бірақ кейбір жекеменшік нелерде медициналық орталықтарға жүгініп ол жаққа да қаралып жатады. Ол жерлерде рентген жасалынады, қажет болса гипс салынады, ал егер де оперативті ем қажет ететін болса, соңғы нүктесі біз боламыз. Өйткені жеке медициналық центрларда жедел түрде балаларға оперативтен жүргізілмейді Алматыда. Мемлекеттік тарапынан балаларға жедел жәрдем көрсету тарапы туралы сол протокол деп жатады, оның ішіне не кіреді, қандай жәрдем көрсетіледі, сол туралы айта кетсеңіз. Жаңағы айтқандай, жарақат алғаннан кейін науқастар өз бетімен немесе жедел жәрдем көмегімен бізге жарақат пунктіне жеткізіледі. Ол жерде кезекші дәрігермен қаралады.
зақымдалған аймақ анықталынады и қажетті зерттеулер тағайындалады. Яғни ол рентген болуы мүмкін, УЗИ болуы мүмкін, компьютермен томография болуы мүмкін, қажет болса лабораторный жаңағы анализдер болуы мүмкін. Кейін зерттелгеннен кейін науқастың жаңағы ары қаратай емі анықталынады. Яғни ем ол амбулаторный болуы мүмкін, немесе стационарный болуы мүмкін. Амбулаторный ем ол үйде, поликлиникада емделетін науқастар, яғни оларға алғашқы көмек көрсетіліп, ұсыныстар беріліп, қажет болса гипсі салынып үйге жіберіледі, немесе больницаға жатқызылады, ауруханаға. Яғни ол стационарлық ем болып саналады. Стационарлық емдің екі түрі бар. Ол оперативті ем, яғни науқасқа ота жасаймыз, немесе консервативті ем, яғни отасыз емделу. Науқас ауруханада жату уақыты енді ауырлық жарақатына байланысты болады. Уақыты, жату уақыты. Мысалы, жасөспірім бала аяғын сындырып алды дейік, сол аяғын сындырып алған кезде гипстің түрлері әртүрлі бола ма? Мысалы, жеңілдетілген гипс дейді, немесе кәдімгі мемлекеттік бағдарламаға кіретін гипс. Қайсысы ыңғайлырақ баланың ары қарай аяққа тұрып кетуіне? Қараңыз, мемлекет тарапынан енді бізге ауруханаларға классикалық гипс деп айтуға болады, кәдімгі гипс бөлінеді. Яғни негізгі жарақаттың емделу үшін ол жеткілікті. Егер де мысалға кейбір енді ата-аналар баласына ыңғайлырақ болғанын қалайды, жеңілірек болғанын қалайды, немесе гипсті жуындырғысы келеді. Қазір әсіресе жаздың күні шетелге барады, қазір теңізге шомыламыз дейді. Ондайларға заманауи гипс түрлері бар. Оларды ағылшын тілінде каст деп аталады, яғни скотч каст, турбокаст деген сияқты әртүрлі түрлері болады. Бірақ ол мемлекет тарапынан бөлінбейді. Яғни алғашқы көмек ретінде біз жаңа классикалық гипс салып бере аламыз. Ал кейін жаңа ыңғайлы гипс ауыстырғысы келсе, оны өздері жаңа жекеменшік медициналық орталықтарға барып, сол жерде ауыстыруға болады. Бірақ ол енді ата-ананың өз қалтасынан төленеді. Түсінікті, рахмет Манас мырза. Тағы бір сұрағым бар еді. Сіз мысалы күнделікті қолыңыздан 100-150 бала өтіп жатады. Сіз негізгі аурухананың травматологы ретінде ата-аналарға баланың дене жарақатын алдын алу үшін қандай кеңес бере алар едіңіз? Бұл кеңестер жайында негізі жеке бір подкастта түсіруге болады негізі. Өте көп кеңестер айтуға болады. Қазақта айтады ғой, 7 жасқа дейін бала жерден таяқ жейді дейді. 5-7 жасқа дейінгі баланың жарақаттарына негізі 100% ата-анасы кінәлі деп айтуға болады. Яғни ол бақыламай қалуынан, немесе дұрыс түсіндірмеуінен сондай жағдайдан болады көп жағдайда жарақаттар. Яғни бірінші кезекте неге көңіл бөлу керек? Бұрын мысалға терезелер бізде ағаш болатын, ол лакталған, оны ересек адамның өзі аша алмайтын. Қазір пластиковый терезелер оңай ашылады, қорғаныш несі жоқ, ештеңесі жоқ, и биіктік жарақаттар өте көбейді. Олар сол 5 жасқа дейінгі балалар негізінен түсіп атқан, яғни андай москиттің торы дұрыс бекітілмеген, соны итеріп, әсіресе жаздың күні күн ыстық, терезе ашық тұрады. Ондай балалар қосарланған жарақатпен, яғни политравма дейді, көп сегментінің зақымдалуымен түседі, ауыр жарақаттармен түседі. Балалардың өзінің дене анатомиясында ерекшелігі басы үлкенірек, сол себепті көп жағдайда баспен құлап жатады. Бастың ауыр жарақаттарын алады. Сол себепті соның алдын алу үшін арнайы қорғаныш механизмдарын қойған дұрыс. Қазір заманауи москитный сеткалары бар, оңай ашылмайтын, немесе қиын ашылатын механизм дейді, сложное открытие. Сондай терезелер қойған дұрыс. Және де балаларға жолда жүру техникасын түсіндірген дұрыс, яғни жаяу жүргінші өтетін жолақтан өту, светофорға көңіл бөлу, жолдың ортасына дейін қай жаққа қарау керек, ортасынан кейін қай жаққа қарау керек, соны түсіндірген дұрыс. Және де мысалға велосипед деп еді қазіргі балалар, оны велосипедке мінгізбес бұрын алдымен дұрыстап үйретіп алған дұрыс. Және де жылдамдықты дұрыс сақтауын дұрыстап түсіндіру керек балаларға. Қазір және де ата-аналар жасөспірім балаларға жаңағыдай мопедтер көп алып береді, скутерлар алып береді. Олардың жол жүргізу куәлігі жоқ, жол жүру несін ережелерін білмейді. Өте көп жағдайда ауыр жол көлік оқиғаларының себепкерлері болады, және өздері де ауыр жарақат алады. Яғни соған да көңіл бөлген дұрыс, оны шектеп,
енді бала қанша сұраса да жол көлік жаңағы жол жүргізу куәлігін алғанша рұқсат бермей деген сияқты. Сол. Ондай кеңестердің тізімі өте көп, оны бірнеше сағат бойы айтуға болады оның барлығын. Рахмет сізге, Манас мырза. Бала жарақат алған соң дәрігерлердің айтқанынан басқа не істеуге болады? Баламызды қайтадан аяғына тік қоюымыз үшін қаражатты қайдан аламыз деген сұраққа біз келесі қонағымыз Жұлдыз Сұңғатқызына қойғымыз келіп отыр. Жұлдыз, сіз қазір сақтандыру компаниясында басшы болып жұмыс істейсіз. Сақтандыру компаниясында осы балалар жарақатына арналған, балалар жарақаттан кезде қандай қаржылық көмектесе алатын бағдарламаларыңыз бар? Сол туралы қысқа түрде айтып кетсеңіз. Сәлеметсіздер ме? Бүгін біз Халықлайф сақтандыру компаниясы балам бағдарламасын ұсынады. Балам бағдарламасы бұл жаңадан шыққан сақтандыру полисі. Бұл әр ата-анаға, әр жанұяға қаржылай көмек беретін сақтандыру полисі. Балам сақтандыру полисі жылына 3000 теңге тұрады. Бұл жерде балам полисі балалардың жарақат алған кезде әрбір жанұя қолдарына төлем ақы алады. Бұл төлемдер балаға дәрілер мен емдеуге, қалпына қайта келу үшін қолдануға болады. Жұлдыз ханым, мысалы сіз нақты түрде бір мысал ретінде айта аласыз ба? Қанша теңгеге балалар бұл балам бағдарламасының полисін сатып алады, баласын сақтандыра алады? Ата-аналар мысалы аяғын сындырып алды дейік, немесе ми шайқалуына бала сондай бір жағдайға ұшырап қалды. Нақты түрде қандай сома ата-ана өзінің қолына ала алады? Енді біздің сақтандыру компаниясында біз айтамыз ғой, телесный травмы деп айта аламыз, дене жарақатын алғанда әрбір ата-ана баласы жарақат алған кезде, ми шайқалған кезде, әрбір ата-ана баласының ми шайқалған кезде 30% 1 миллион сумаға мысалға полис ашылады. Сол 1 миллион сумадан, 1 миллион теңгеден деп айтақ, 30% алынады. Аяғын қолын сындырғанда 15-20% алынады. Осында 150-200 мың теңге болып тұр ғой? Бұл 1 миллион теңге деп, бұл страховой сумма деп айтамыз. Сақтандыру сомасы деп аталады. Сол сақтандыру сомасынан осы пайыздарды алынады. Жұлдыз ханым, егер де балалар спортпен кәсіби түрде шұғылданатын болса, спортпен шұғылданатын жасөспірімдерді, балаларды осы балам бағдарламасы сақтандыра ала ма? Бұл балам бағдарламасы кәсіби спортпен айналысатын балаларды да сақтайды. Өйткені біз білеміз, кәсіби спортпен айналысатын балалар, олар дене жарақатын көбінесе алады. Олар дене жарақатына бейім болады. Сондықтан осы балам бағдарламасы кәсіби спортпен айналысатын балаларды сақтандырады. Ата-аналар сақтандыру төлемі деп атасыз, сақтандыру сомасы деп жатсыздар. Ақшаңызды қолыңызға алыңызда, балаңызға көмектесіңіз деп жатсыздар. Бұл ұзақ бюрократиялық процесс па? Бұл соманы қолына қалай қол жеткізе алады? Қандай құжаттар жинау керек? Егерде балаларыңыз дене жарақатын алып жатқан кезде дәлелдейтін құжаттар тапсыру керек болады. Бұл рентген, диагноз, сондай құжаттар ата-аналар келіп тапсырса, біз небәрі 3 жұмыс күн ішінде төлем ақыны төлейміз. Балам бағдарламасы бойынша Жұлдыз ханым, сақтандыру мерзімі кем дегенде қанша ай болуы керек? Балам сақтандыру полисі 1 жылға ашылады. 3000 теңге тұрады. Жаңағы айтқаныңызда, яғни медициналық ұйымға қаралғаннан кейін сол жақтың жаңағы қорытындысы керек, яғни выпискасы дейді ғой енді. И сол жақтан жаңағы өткен зерттеулердің қорытындысы керек, рентген снимоктар, диагнозы. Жақсы. Ал мысалға жаңа полисті ашқаннан кейін қанша уақыттың ішінде неге сақтандыру компаниясына өтініш жасау болады? Мысалға кеше аштым, бүгін бала жарақат алды. Бүгін уже қарала беруге бола ма полис бойынша? Манас мырза, балаңыз балам бағдарламасы бойынша полисті рәсімдегеннен кейін сол сәттен бастап сақтандыру аясына кірді деп санай беріңіз. Сізде білуімізше
үш баланың Иә, үш баланың. әкесісіз. Балам бағдарламасын сіз Халық Лайф компаниясының мобильдік қосымшасын онлайн түрде жүктеп, онлайн түрде сатып ала аласыз. Сізге керек қаражат тек қана сіздің балаларыңыздың туу куәлігі. Рахмет. Ал бүгін біз балам бағдарламасына байланысты күнделікті кездесетін кездейсоқ жағдайлар туралы әңгіме құрдық. Ал егер сіздің балаңыз кәсіби түрде спортпен шұғылданатын болса, балам бағдарламасы сізге қалай көмектесе алатыны туралы әңгімемізді бастайық. Бүгін біздің қонағымыз Бақытжан мырзаға қоятын бір-екі сұрағым бар еді. Бақытжан, сіз спортпен айналысатын балалар және жасөспірімдердің көбіне қандай дене жарақатын алып жататынына көзіңіз жетті? Немесе ол спорттың белгілі түрлеріне ғана тән жарақаттар ма? Спорт негізі бөлінеді, контактный, бесконтактный дейді, былай айтатын болсақ, таэквондо, күрес, мысалы, бокс дейді, хоккей дейді, мысалы, олар контактный болып есептеледі. Екі адам, мысалы, бірін-бірімен соқтығысып қалса, мысалы, бокста кенеттен тиген қатты удар болса, мысалы, немесе жаңа күресте бір жері созылып, немесе қолдар шығып кеткен болса, ол жерлерде, мысалы, травма алу қаупі өте жоғары. Мысалы, өзім мен 4-ші класстан күрескем, негізі 10 жылдай спортта болдым, мысалы, күрес. Ол жерде де көріп жатасың, көп адам қол қайырылып қалады, мысалы, қол шығып кетеді, мысалы. Ондай жағдайлар өте көп болып жатады. Травмалардың түріне келетін болсақ, ол спортта негізі көп кездеседі. Ал былай айтып өтсек, травмаларды болдырмау жолдарын қарастырған дұрыс, оны алдын алып. Мысалы, оған техниканы түсіндіру керек, мысалы, қалай құлау жолдарын, қалай ушиб дейді, былайша айтқан кезде. Травма алмаудың жолдарын алдын алатын техникаларды көрсетіп, құлау жолдарын бәрін дұрыс көрсеткен дұрыс. Өйткені себепті ол тренердің жұмысы, мысалы, спортта болған жағдайда. Ал ең көп жарақат алатын спорттың қандай түрі? Жаңа сіз айтып енді мен өзім күреспен жаттыққам, күресте болып жатады, бірақ күнде болып жатқан жоқ, бірақ болып жатады. Ушибтар болады, қол созылады, иық мысалы шығып кетеді, ондай нәрселер болады. Бірақ күнде болып жатқан жоқ олар. Ал басқа спорттарда, мысалы, хоккейде көріп жатасың, бокста көріп жатасың, мұрын сынып жатады, или басқа травмалар алып жатады. Олар бәрімізге белгілі травмалар деп ойлаймын, мысалы. Сіздің сонда негізгі тұжырымдарыңыздың бірі, біздің балалар қазіргі сәтте осындай заманауи жағдайда жан-жақты қорғаулы балалар болып өсіп келе жатқандықтан құлаудың да техникасын білмейтін болғаны ғой. Иә, мысалы, кішкентай кезінен жаттығатын бала, мысалы, кішкентай бала болатын болса, оны плавание беру керек. Кішкене мышечный корсет жақсы өседі, одан кейін мышцы күшті болғандықтан буындарға көп нагрузка түспейді. Сол себепті, мысалы, құлаған кезде де сразу не алмайды, травма алмайды, мысалы. Сондай жолдарын. Одан кейін өсе келе гимнастикаға бересіз. Одан кейін жай жаңағыдай контактный дейді, мысалы, күрес, сөйтіп бала дами бастайды. Сол кезде травма алу жолдары азаяды. Ал Бақытжан мырза, мысалы, сіз көптеген жасөспірім балалардың тренерісіз, иә? Сол балалар дене жарақатын алғаннан кейін, сіздің көзіңізше немесе сіз үйінде болмасын, одан кейін олардың спортқа деген ынтасы азая ма? Ол ынтаны қайта жандандыру үшін сіз тренер ретінде не істейсіз? ең бірінші жаңағыдай айтып отыр ғой, травма алады, мысалы, бір жерінен ушиб болады, или сынады, бір нәрсе болған жағдайда бірінші баланы дұрыс емдей беру керек. Ол бір. Одан кейін, мысалы, бір жер шығып кеткен болса, егер сынған болса, одан кейін реабилитация дейді, мысалы, оны дұрыс жүргізу керек, мысалы, ем аяғына дейін болу керек. Жарты жолдан қалып кететін болса, ол ауру қайтадан шығуы мүмкін. Соны алдын алу мақсатында негізі реабилитация дейді, мысалы. Мен өзімде де травмалар болған, оны айта кететін болсақ, бірақ мұндай страховка жағын мен өзім білмеппін, шыны керек. Жас болдық, бала болдық, мысалы, ол кезде де білмедік. Одан кейін де, мысалы, ересектер арасында сіздерде бар ма, жоқ па білмеймін, страховка. Бірақ енді сіздерден естігеннен кейін өзіме қызық болып отыр, мысалы. Өзімде бала шағам бар, мысалы, 2 қыз, 1 ұлым бар, мысалы. Кішкентаймен бір рет осы кісілердің алдына барғанбыз, болған. Құлап, жаңағыдай коляскадан келатып, енді тоқтап қаласың, нәрсеге тіреліп қалады, содан кейін құлап, бетіне кішкене көзінің алдына ісік болды. Сонымен осы кісілердің алдына барып өттік, мысалы. Бірақ рентген түсіріп, бәрін көрсетіп, айтты, бәрі аман есен.
ешкім миға ешнәрсе болмаған деп мысалы. Сол сияқты травмалардың алдын алу керек та мысалы. Оның бәрі өзіміздің қолымызда деп ойлаймын. Ал спортпен шұғылданған кезде осындай дене жарақатын алдын алу үшін қандай ережелер бар? Біз балаға не үйретуіміз керек спорт? Сол сіз тренер ретінде, біз ата-ана ретінде. Ата-ана ретінде именно өз басым алып өтетін болсақ, балалар келеді залға, мысалы менде де жасы 13 пен 15 жас аралығында бізде балалар міндетті түрде тренермен жаттығу керек. Себеп темір көтеріп атады, дұрыс көтермейді, иықтарына, суставтарына нагрузка болса, мысалы суставтарға нагрузка түсетін болса, оны емделу қиын сынғаннан гөрі. Связкалар мысалы жыртылады, ондай нәрсеге жеткізбес үшін бірінші разминка жасайды. Солардың алдын алып, денені қыздырып, нагрузканы көп бермей, соларды қалай көтеру жолдарын бәрін үйретуіміз керек. Сол. Манас мырза, сізге сұрақ, балалардың жарақатының түрі өзгерді ме осы 10 жылдықта? Немесе мүмкін оның саны өзгерді ме? Оған неге байланысты? Ол өмірдің өзгеруіне байланысты ма? Немесе олардың күнделікті дене шынықтыруына байланысты ма? Немесе алып жатқан тамағына байланысты ма? Жарақат саны негізі жыл сайын өсіп келе жатыр. Оның себептерінің бірі қалада өсіп келе жатыр, адам саны өсіп келе жатыр. Қазіргі тұрмыс тіршілік оған әрине әсер етеді. Ата-аналардың көбісі күні бойы жұмыста, бала қараусыз болғаннан кейін әрине жарақат алады. Және де ішетін асына да қатысы бар деп ойлаймын. Өйткені қазіргі кездегі сынық түрлері өте ауыр сынықтармен жиі түседі. Яғни балаларда остеопороз жиі кездеседі. Бұлшық еттері кішкене әлсіздеу болады. Өйткені қазіргі балаларда гиподинамия дейді, далаға шығып ойнау, әсіресе үлкен қалада ондай шектеулі. Сол себепті бұлшық еттері әлсіздеу, буындар әлсіздеу, жаңағы айтқандай, жарақаттың ауыр түрін көп алып жатады. Қазір баланы далаға шығарамайсың ғой. Таңертеңнен кешке дейін жаңағы электрондық құралдарына үңіледі жатады. Өзіміздің заманауи үйде сондай гаджеттер, болып отыр ғой қазір. Негізінде айта кететін болсақ, оны алыстан алмай. Спортқа келген балаларда басқаша ма қазір? Иә, біз өзіміз енді ауылда өстік қой. Ойнап, күресіп дегендей далада. Физнагрузка болды өзімізде. Қимылдап. Жұмысы бар, қимыл бар. Қазіргі балалар, қалам балалар сәл нелеу деп айтса болады. Физикалық тұрғыда кішкене нәзіктеу деп айтсақ болады. Ал енді бүгінгі біздің қонақтарымыздың балаларымызды қалай сақтандыру керек екен, спортпен шұғылданатын бала болсын, немесе күнделікті өмірде кездесіп жүрген қарапайым балалар болсын. Енді сол балаларымызды біз ата-ана ретінде сақтандыруымыз қажет. Әрине біз оларға зейінімізді қоюымыз керек, үйретуіміз керек, қалай өзін күтуі туралы айтуымыз керек. Тағы да мен Жұлдыз ханымға қояйын деп жатырған сұрағым. Жұлдыз ханым, сіз осы балам бағдарламасы кімге арналған деп ойлайсыз? Балам бағдарламасы кез келген балаға арналған ба, немесе бір спортпен айналысатын балалардың ата-анасы мұқият түрде осы бағдарламаны сатып алу керек деп ойлайсыз ба? Балам бағдарламасы барлық жанұяға арналған, барлық балаларға арналған. Бұл кәсіби түрде спортпен айналысса да, жай балалар болса да, гимнастикамен айналысса да, плавание дейміз ғой, сомен айналысса да, барлық балаларға керек сақтандыру полисі. Немесе бізде жарыстар болып жатыр, жарыстан кейін травмалық болса, ол баланы да сол страховка арқылы жасаса болады ма? Қалай? Бізде көп, мысалы жарыстар болып жатады, мысалы бокстан, мысалы мен күрестен, мысалы спорттан, мысалы жарыста болып жатыр. Сол кезде травма алған болса, осы полис арқылы соны қарастыра береді ғой полностью, иә? Иә, әрине. Көбінесе қазір біз спорттық комплекстермен жұмыс істеп жатырмыз. Дворец школьников дейміз ғой. Сол жерге барып презентациямызды өткізіп, қалай бұл балам бағдарламасы жұмыс істейтін жөнінде тренерлармен кездесіп, ата-аналармен кездесіп, барлықтарына жеткізіп жатырмыз. Енді мен де өзімнің 4 баланың анасы ретінде тәжірибемді қоса кетейін. Менің ойымша, балам бағдарламасы тынымсыз, гиперактивті балалары бар ата-аналар міндетті түрде сатып алу керек. Қазір біздің әрқайсымыздың балаларымыз тынымсыз және гиперактивті. Ал егер бала спортпен айналысатын болса,
жаңағы сіз айта кеткендей контактный спортпен айналысатын болса, міндетті түрде балам бағдарламасы біздің жанұямыздың жылдан жылға сатып алатын полистерінің бірі болу керек деп ойлаймын. Шетелде болған болса, травмамен Қазақстанға келген болса, ол жақ қалай болады? Балам бағдарламасы 24-те 7 деп айтады ол қазір. Кез келген мемлекетте сіздің балаңызды қорғайды. Балаңыз спортпен шұғылданып, сіздер шетелге шығып жатасыздар, состязание, соревнования, олимпиада демекші. Ол жерде де сондай қолайсыз жағдайда жарақат алып жатса, балам бағдарламасы бойынша сіздер сақтандырылғансыздар. Құрметті көрермен, бауыр еті балаларымыздың аман сау жүруіне, ойнап күліп жүруіне, жаңа білімге деген ынтасы өшпеуіне және дене жарақатын алмауына ең басты жауапкершілігі бар адамдар ол ата-анасы. Баламыздың спортпен шұғылдануына, баламыздың дене бітімі жақсы дамуына да біз жауаптымыз. Біз бүгінгі подкастымызда өте өзекті мәселелерді көтердік. Халық Лайф компаниясының балам атты бағдарламасының тұсауын кестік. Және де қазақша ең бірінші подкастымызды өткіздік. Жаман да болса жақсы көрерсіздер, аз болса да көп көрерсіздер. Осы біздің подкасттеріміздің қазақ тіліндегі ең алғашқы тұсаукесері өтті. Бүгінгі біздің қонақтарымызға айтатын рахметім көп. Рахмет, еңбектеріңіз алға бассын. Травматология саласында жұмыс істеп жатқан азаматтарымыздың қолынан қаншама балаларымыздың денсаулығы өтіп жатыр. Қолдарыңыз дерт көрмесін. Сіз де Бақытжан мырза, жасөспірімдеріміздің дене бітіміне, жаңа азамат болуына, жақсы жолға тұруына көмек көрсетіп жатырсыздар. Жұлдыз ханым, сіздің еңбегіңіз өрге өссін. Осындай жақсы халыққа арналған миссиясы жоғары бағдарламаларды осылай халыққа паш ете беріңіздер. Сіздерге рахмет. Келесі кездескенше сау болыңыздар.